Senat төрағасы Мәулен Әшімбаев президент ұсынған кандидатураны депутаттар бір ауыздан қолдады. Осылайша Мәулен Сағатханұлы сенат спикері. Сенат төрағасы лауазымына Мәулен Сағатханұлы Әшімбаевтың кандидатурасын ұсынамын. Ол бұған дейін осы міндетті абыроймен атқарды. Заң шығару жұмысын жақсы біледі. Мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі мол. Сондықтан оны сенат төрағалығына лайықты деп санаймын. Сонымен қатар президент сенат отырысында еліміз дамудың жаңа кезеңіне қадам басқанын айтты. Алда тағы маңызды сайлау бар. Көктемде халық мәжіліс және мәслихат депутаттарын таңдайды. Мемлекет басшысы осы тұрғыда сайлау елді бөлетін емес, біріктіретін науқан болу керек екенін атап өтті. Үміткерлерді қоғамға іріткі салатын әрекеттен аулақ болуға шақырды. Қазақстанда пікір алуандығына ешқандай шектеу қойылмайды. Заңға қайшы келмейтін барлық іс-әрекетке рұқсат беріледі. Дегенмен, бір нәрсені бәріміз қаперде ұстауымыз керек. Сайлау елді бөлетін емес, біріктіретін науқан болу керек. Аңдамай айтылған артық сөз, немесе ойланбай жасалған оқыс қадам бүкіл елдің болашағына кесірін тигізеді. Әрбір отандасымыз осыны дұрыс түсінуге тиіс.